Түркістан облысының әкімі Нұралхан Көшеровтың халық алдындағы есеп беру кездесулері басталды. Алғашқы жүздесу облыс орталығы атанған Келі шаһардан басталды. Өңір басшысы ең әуелі рухани шаһар тұрғындарымен кездесіп, өткен жылы атқарылған жұмыстарды саралап, алдағы жоспармен бөлісті. Түркістан қаласының негізгі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші оң өсімдері байқалады. Жалпы өңір көлемі 2025 жылы 526 миллиард теңгені құрап, өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 15,5%-ға өсім көрсетіп отыр. Өнеркәсіп өнім көлемі 25 жылы 45,9 миллиард теңгеге жетіп, өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 10,3%-ға артты. Оның ішінде өңдеу өнеркәсіп өнім көлемі 29 миллиард теңгені құрап, 10%-ға өсім көрсетіп отырмыз. Негізгі капиталға бағытталған инвестиция көлемін айтатын болсақ, 25 жылы 502,7 миллиард теңгені құрап, өткен жылдың кезеңімен салыстырғанда 13,6%-ға артып отыр. Кездесуде қаланың әлеуметтік экономикалық дамуы, құрылыс пен инфрақұрылым, кәсіпкерлік және абаттандыру бағытындағы өзгерістер айтылды. Сондай-ақ қала аумағындағы саябақтар мен аллеялар көбейіп, көгалдандыру жұмыстары күшейтілгені сөз болды. Демалыс аймақтары жаңарып, тұрғындарға қолайлы орта қалыптастыру бағытындағы жұмыстар жалғасуда. Қала әкімінің баяндамасын тыңдаған өңір басшысы шаһардағы өзекті мәселе тұрғын үймен қамту жайын сұрады. Басталды. Бұл екі жобамыз аяқтаған кезде баянауыл жақта Қызылорда тасжолының оң жағы баянауыл бетінде қазір инфрақұрылым жүйелері газ толық тарттық. Қазір қалып отырған электричество мәселесі және су апару мәселесі бұл қаржының толық қаралып, бұдағы уақытта толық көрілген жағдайда 1600 екі осындай кезекте тұрған азаматқа тапсырылатын болады. Қаржыда кішкене мүмкіншілігі аздау бұл жерде, бірақ бұл жұмыс тоқтамайды, жалғасын табады. Бұл бағытта көрмейді. Бұл қараңыздар, енді өздері бюджет есептен осы депутаттарымызға отыр болсын, дайындауға жетістер қажеттігіне байланысты. Кейбір жобалар болады, қажет жобалар болады, соңында отырғанша халықтың сұранысына қажет мәселені шешуде. Қала тұрғындары өз мәселесі бойынша қала әкімдігімен жауапты, мысалы, сізден жауаптарында қанағаттанбай, сосын облыс әкімдігіне ашығаны жүйені. Мысалы, былтырғы жылдың өзінде 363 қала тұрғыны облыс басшылығының жеке талқылауына жазылған. Осыған орай әрбір тұрғын мәселесі толық және жан-жақты зерделеп, қала деңгейінде тиіс шешім қабылдауды тапсырады. Құрметті қала тұрғындары, соңғы жылдары біріншіден мемлекет басшысының қолдауының арқасында көптеген жобалар іске асырылып жатыр. Бөлінбеген қаржылар бөлініп жатыр. Жалпы Түркістан қаласының күннен күнге туристік қалаға айналуына барлық жағдай жасалып келе жатыр. Жиынның ең қызу бөлігі сұрақ-жауап сәті болды. Тұрғындар үйді заңдастыру, жер алу, инфрақұрылым мәселесін көтерді. Әр сауал назардан тыс қалмайтыны айтылды. Тіпті микрофонға таласып, өзара тартысып қалғандар да болды. Бірақ алдарына арнайы келген өңір басшысы асықпай бәрін тыңдауға тырысты. Жеке қабылдау өткізіп, әр мәселенің кезең-кезеңмен шешілетінін жасырмады. Ашықтыққа жаны құмар басшы халық үнін естідім деді. Мынау қаламыздың символы Қожаның Яссауи кесенесін қазір қоршап ақылы жасап қойды да, соған түсініп берсеңіздер, қалай болады? Айтатын болсақ, дүние жүзінде осындай құндылығы бар ғимараттар оңдар қоршау мәселесі дегеніміз, бұл бірінші сол кесенемізде сақтап қалу. Енді оның біріншіден министрлікке қарасты, екіншіден енді қауіпсіздік мәселесі бұл. Өйткені ол қауіпсіздік объектілерінің тізіміне кіреді, сондықтан міндетті түрде қауіпсіздік болу керек.
енді түрлі жағдай дүниежүзінде алып отырған өздеріңіз барлықтарыңыз қуамыз, оны теледидардан, жаңалықтан, желілерден бәріміз көріп жүрміз. Сондықтан бұл жерде қоршау мәселесі бірінші ол қауіпсіздік. Екінші мәселесі мына министрлік тарапынан ақылы жасап жатқаны ол алдында да ақылы болған, ол ертең осы жүзге жиналған қаржы сол біздің кесенемізді күтіп ұстауға жаралатын қаржы. Енді бұл мәселені біз күнделікті жүріп жатырмыз, өздеріңіз де көмектесіп жатырсыз. Мысалы, мына Уақыт ТВ-ні мен үнемі қарап отырамын, Инстаграм парақшасына жазылғам. Өзіңіз де мына өңірде болып жатқан жұмысты түсіндірме халыққа жеткізіп отырсыздар ғой. Ол үшін енді бірлескен жұмыс, ол тек қана әкімдік өз тарапынан барлық ауқым үлкен, оны шеше алмайды. Сондықтан оны бірлесіп халыққа жеткізуіміз керек. Бұл жерде өздеріңізге үлкен сұранысым болады. Енді өңірде көптеген жақсы нәрселер жасалынып жатыр. Соның бәрін біз көрсетуіміз керек. Оны біз жалғыз өзіміз жасай алмаймыз. Оны сіздер арқылы біз халыққа жеткізуіміз керек. Бізге өкінішке орай сәл негатив бір информация болса, ол бір минутта тарап кетеді жан-жаққа. Бірақ жақсы игі істер өкінішке орай көрінбей қалады. Осы бағытта сіздерге өзімде сұранысым болады. Сол жақта бізге көмектесіңіз. Қорытындылай келе өңір басшысына мәселесін жеткізу үшін жеке қабылдауға 50-ге жуық азамат келген. Қабылдау шамамен 7 сағатқа созылған. Кездесу барысында тұрғын үй алу, жер телімін заңдастыру, құрылыс сапасы, инфрақұрылымды жетілдіру, заңсыз құрылыс, әлеуметтік қолдау мен жұмыспен қамту мәселелері көтерілді. Сондай-ақ білім беру және денсаулық сақтау салаларына қатысты ұсыныстар айтылды. Осылайша есептік кездесу құр баяндама емес, ашық пікір алмасу алаңына айналды. Мұндай кездесулер алдағы уақытта өңірдің басқа аудан қалаларында жалғасады. Арнайы хабарландыру өңір басшысының әлеуметтік желілердегі парақшасына алдын ала жарияланады. Альфия Аль-Фараби қызы, Ерлан Бексейіт, Нұрсұлтан Анваров, Уақыт телеарнасы.